Шытырман және тыншылық оқиғалар, романтикалық драма және өмірден алынған оқиғалар. Бүгінгі бағдарламамыз осы жөнде болмақ. Қазақстан тарихын әлем тарихынан бөліп жаруға болмай, жүздеген ұсыныс пен жүздеген сұрақ. Біз олардың бір қатарына жауап беруге тырысамыз. Біздің нұсқа Reflection on History. Беймәлім Достоевский. Жаздың қапырық кеші, бүрінеден соғылған аласа үйдің көмескі көрінісі, шамдар жоқ. Жаңбыр суы топыраққа тең сіңіп кететін таза көшемен, аяғымен тырпылдатып біреу келеді. Көшеде жан жоқ, үй түрмесе, бұл жерде ешкім тұрмайды десе де болғандай. Қора есігінен басын шығарған апай кісенделген адам деп сылдады. Бірақ әскери киімін киген имиген адам естіген жоқ, өзде міңгірлеп бара жатқан. Шек жоқ, қораның ар жағындағылар осынау аласа бойлы ажарсыз адам, олардың көбісінің есімін мәңгіге қалдырғанын білмейді. Семей, 19-шы ғасырдың ортасы, жоғалған хаттар, құпия сәлемдеме, әйел альбомы, шежіре құпиялары, өмірдің көріністері. Біздің қаламызды ол семей повестерін жазған, сонымен қатар жансыз үйдің жазбалары кітабын аяқтау үшін жұмыс істеген. Алғашқы тарауы, шығарманың нобайлары бәрі де осы жерде басталған. Аласа үйлер орналасқан көше бойында әдетте шет аймақтардағы қалаларда шектен тыс көп болатын иттер көп үрді. Біздің қаланың тұрғындарының не жайлаң мелескенін олардың қалай өмір сүрген оқып білуге болады. Достоевскийдің романының нақты мақсаты жоқ. Біз ол жайлы ештеңе білмейміз. Федор Михайлович Достоевскийдің түп тамырын алып қарайтын болсақ, Қыпшаққа барып тіреледі. Бірінші тарау, айнадағыдай, адам жанының айнасы. Сізге Семей туралы жазайын деп едім, өте қызықты жайттар бар. Бір кездері пошташы Липухиннің баспанасы болған үй, қазір Федор Достоевскийдің мұражайы. Достоевскийдің үйінде әдетте қонақтарды қонақ бөлмеге шақырған, қазір бізде сол дәстүрге жүгінеміз. Бұл қалада жазушы 4 пәтерге көшіп қонған. Мынау қаламгер тұрған соңғы баспана дәл осы үйде Степанчиково селосы және Көкемнің түсі атты Семей повестері жазылған екен. Енді бірінші қабатқа түсейік. Бұл ашық қорлар. Әдетте мұражайдағы жәдігерлер келушілерге қол жетімді емес, бірақ бұл мұражайдың тәртібі өзгеше. Мына айнаға назар аударыңыздар. Айна Достоевскийдің қызметтесі жас тауылпаз Натан Кацқа тиесілі болатын. Оны жауынгерлердің барлығы келе кететін, ал Федор Михайлович керісінше қорғайтын. Федор Михайлович Достоевскийдің әділетсіздікке қанығасы еді. Оның көзінше біреуді кемсіткен ұнатпайтын, сондықтан үнемі араша түсетін. Сол кезде қатардағы жауынгер Достоевский омбыдағы түрмеден босап келіп казармада тұрып жатқан еді. Арада көп уақыт өтпей оған пәтерге көшуге рұқсат беріледі. Пәтер деген аты болмаса, бір жағына қисайған ескі үй, қорасы биік соғылғанмен дарбазасы аласа. Адам қатты еңкеймесе ішіне кіре алмайды. Тарихи қажеттілік, бәлкім дұшпан шығар. Осылай шақырылмаған қонақтың басын кесу оңай. Достоевскийге бір бөлме бұйырды. Іші қараңғы, ысталған, шаңырағы төмен, күндіз шамсыз отыру мүмкін емес. Ал үстел үстінде, қабырғада, төсекте тарақандармен бүргелер. Ертеңгі күн бұлыңғыр. Оған өмір бойы айдауда жүру үкімі шығарылған. Семейдегі осы көріністер қылмыс пен жаза романдағы Свидригайловтың монологымен оңай үндеседі. Біз үшін мәңгілік дегеніміз түсініп болмайтын. Өзі сондай үлкен, өте шексіз идея секілді. Неліктен үлкен әрі шексіз? Енді кенет осының орнына ауылдағы монша іспеттес шағын ғана бөлмені елестетіп көріңізші. Бұрыш-бұрышында өрмекшілер өріп жүр. Міне, мәңгілік дегеніміз осы. Ол қандай күйді бастан кешті? Кімге жолықты? Оның Семейде өткен өмірі жайлы жазған шығармаларының әр жерінен аңғаруға болады. Мынадай бір жағдай болған. Ол үйге бөтен офицермен бірге кіреді. Офицер оны қосшы деп ойлап қалады. Өзі солдаттың киімін киіп алған. Ол шинелін әлгі қосшының қолына іле салады.
Бұл нақұрыстағы көріністі еске түсіредім. Настасия Филипповна кіріп келген кезде Мышкинді малай екен деп қалады емес пе? Достоевскийдің Семейдегі ең жақын досы, оның жебеушісі әрі қорғаушысы аймақтық прокурор Александр Врангель. Оның жасы 21-де, ал Федор Михайлович 33-те, бірақ жас айырмашылықтарына және әлеуметтік жағдайына қарамастан олар достасып кетеді. Врангель жоқ кездің өзінде оның үйіне еркін кіріп шыға беретін болған. Достоевский оның үйінде алшаң басып, мұрын астымен міңгірлейді. Өзінің жаңа идеясын, шығарма желісін саралайды. Осы кезде Врангель кіріп келеді. Бұл уақытта қосшы адамды бір ыдыстарда кетіп бара жатады. Оның көңіл күйі көтеріңкі болатын. Көкесінің бастан кешкен оқиғасын әңгімелеп жатқан, операның бір үзіндісін шырқап жатқан. Менің қосшым адамның алып келген ыдысын көрген бойда тезірек тамақ беру үшін оны мазалай бастайды. Екінші тарау. Степанчиково селосы және тағы басқалар. Кіші театрдың сахнасында Федор Михайловичтың артта қалған өмірінің кейіпкерлері шаң басқан Семейдің Степанчиково селосының және оның тұрғындарының кейіпкерлері. Тұсау кесер. Ол өз көзімен көргеннің бәрін жазған. Әрине, прототиптер өте көп болған. Дегенмен ең кездейсоқ прототип ол автор. Степанчиково селосының басты кейіпкері көптің көңілінен шыққан. Ал жауыз Фома Апискин ол автокарикатура. Бұл кейіпкер маған жақын, сондықтан оған бар жанымды, қаным мен терімді төктім деп жазады Достоевский. Бұл шығармадағы тағы бір кейіпкер жүрегі мейірімді, бірақ мінезі жұмсақтау полковник Растанев. Оның бейнесі прокурор Врангельден көшірілсе керек. Оның қамқорлығы қаржылы қолдау жазушыны кішкене ыңғайсыздандыратын. Оны сол кездегі ақсүйектер үйіне апарып жүрді. Губернатордың үйіне барып, қатардағы Достоевскийді ертіп келсем бола ма деп сұраған. Содан кейін губернатордың жауабын алады. Жарайды ертіп кел, бірақ шинелін тастап келсін деген екен. Осылайша қаламгер шинелсіз бәйгеге барған. Семборда, қыстауда және далада атқа қонып ұзақ уақыт серуендеген деп еске алады Врангель. Достоевский ауылдарға барып, олардың тұрмыс тіршілігімен танысқан. Қымызды өте жақсы көретін. Бұл сусынның адам денсаулығына аса пайдалы екенін білген. Қала маңындағы татар ауылында тұратын достарының да хабарын жиі алып тұратын. Сол ауданда Қаукенов деген қазақ сәнгісінің үйі болды. Соның үйінде қонақта жиі болатын. Олар да бұлардың шаңырағына бас сұғатын. Ол олардың есімдерін атап отырады. Теңгібай мен Меңдібай. Меңдібай оның үлкен ұлы. Достоевский Врангельмен бірге барып, берекелі дастархан басында өрелі әңгіме құрған саудагердің үйі бүгінгі таңға дейін сақталмады. Есесіне онда Теңгібай тұрғызған мешіт бар. Семейден Санкт-Петербурға аттанғаннан кейін оның мекен жайына сәлемдеме келді. Кімнің жөнелткені жазылмапты, сәлем сауқатты Теңгібай жіберген болу керек. Ал Достоевскийдің қалтасына ақша түсе қалса, қала маңындағы татар ауылындағы кембағарларға көмектесетін. Көз жанарынан айырылған бір татарға көмектесу және ақша беру мақсатымен қала маңындағы татар ауылына кеумен бірнеше рет аттанған. Сонымен қатар, татардың ақын қызына ғашық болған туралы көпке белгісіздеу аңыз әңгімеде болған. Рамиса Нигмати, әжесінің анасы, Достоевскийге ғашық болғаны жайлы жазған өлеңі бар. Бұл жерде оның көлеңкесі желге жылт-жылт етеді. Рамиса Нигмати өлең жолдарынан үзінді. Семейде оған қатысты тағы бір тамаша ғашықтық оқиғасы болған. Достоевский Семейге келген күн-ақ базарда керемет бойжеткенді көріп ғашық болып қалады. Бойжеткеннің жасы 16-17-де еді. Есімі Елизавета Михайловна. Бұл да желікпе махаббат. Жетім Лиза Неворотова кішкентай сіңлілерін тәрбиелеген. Ол айдаудағы жауынгер, соған қарамастан көмек қолын созғысы келді, тіпті тұрмысқа шығуды ұсынды.
предал руку и сердце. Ол көрсе ағзарлық пен сүйіп қалды. Сүйіктісі 70 жасқа дейін өмір сүріп, осы ғасырдың басында өмірден өтті. Тұрмысқа шыққан емес. Значит, она не вышла замуж. Ақтық демі таусылғанша Достоевскийдің хаттарын сақтады. Оны ешкімге оқуға бермеген. Когда Тухачевский семейге барғанда, мұрагерлер тұрған үйде ақтардың штабы болған. Қызылдар ол жерде тінту жүргізген, барлық қағазды тәркілеген, тіпті Достоевскийдің хаттарында. Мұрагерлер бұл жазушының құпия хаттар екенін айтқанда, оларды жинап алып кетті. Содан жоғалды. Үшінші тарау – Мардасовтың шежіресі. Қаладан жырақ елді мекен еткен тұрғындар әйнек қалпақтың асында тұрып жатқандай. Өйткені ауылдастарының еш нәрсені жасырып қала алмайды. Сіз жайлы бәрін тіпті сіздің өзіңіз білмейтін нәрселерді де біледі. Өзіңіз білмейтіннің жартысын білу бұл әрине адамзаттың тамаша жартысының айрықша құқығы. Ханымның альбомы 19-шы ғасырдың ортасы. Оның беттеріне өзінің және өзгенің өлеңдерін жазу дәстүрге айналған. 54-й год. Дәл осы жылы Достоевский біздің қаламызға келеді. Естеліктерде мәлім болғандай, Достоевский семей альбомдарына өз қолтаңбасын қалдырған. Бірақ ол не жайлы жазды? Бәлкім бұл әйелдер поэзиясының мына бір үлгісіне жауап ретінде жазылған жеке пікірі шығар. Жастық шағы осылайша ағын судай зулайды. Өмірдің бар қызығы таланың солған гүліндей. 19-шы ғасырдың ханымдарына жеңілтек болған жараспайды. Ол қажыған, ойшаң, жұңбақ болу керек. Петербурлық әдебиетшінің оның үстіне бір кездері өлім жазасына кесілген жазушының келуі. Әрине, жергілікті қоғамның шаршаңқы ханымдар арасында күшті әсер туғызды. Оларды Достоевский шығармаларында міндетті түрде ізін қалдырды. Өзін патшайым санаған Москалёва ханымда шағын қаланың тағдырын билеп төстегісі келді. Біздің қаламызда да Москалёва секілді ханымдар болған шығар. Ол кейіпкердің мінезін содан көшірсе керек. Москалёва ханым Семейден көшірілген Мардасовтағы бірінші бикеш. Прокурордың әйелі Антипова мен басқалар оның құрбылары. Бұл ханымдарда Федор Михайловичті едәуір тықылдатты. Барон Врангель жас прокурор бойдақ, әрине ол семейдің ханымдарын қызықтырады. Ол да орыс жазушысы Федор Достоевский секілді өзіне назар аудара білді. Врангельдің қала сыртындағы үйінде Федор Михайлович гүл отырғызғанды ұнататын. Сол үшін өсімдік дәндерін Петербордан алдыратын. Ал жергілікті семейдің қыздары осынау гүлдерді жылуға дәнденген. Бұл жайлы Федор Михайлович Врангельге шағымданған. Достоевский семейде тұрған тағы бір мекенжай Казак бағы осы жерде Ертістің жағасында болған. Саяжайды Врангель жалға алған. Көктем мен жазда Федор Михайлович осында тұрған. Ол жақты жылан көп болатын. Сондықтан семейдің бекештері еркектер өзара еркін әңгімелессін деп оларды көп мазаламады. Врангельдің жүрегі жаралы болатын. Ол бір бекешті құлай сүйген еді. Ал Достоевский сол кезде Мария Исаева есімді ханымды қатты ұнатып қалған тұғын. Ертіс жағасындағы ер азаматтардың әңгімесі жазушының тағдырын шешкен өзен. Достоевскийдің анасы қыпшақтан шыққан көне Ртищевтер әулетінен тараған. Название берут от реки Иртыш. Оның атауы Ертіс өзенінен алынған. Ал негізінен Ертіс дегеніміз қыпшақтар шоғырланған мекен болатын. Кипчакская конфедерация. Бастауға оралу тағдырдың осындай метаморфозасы. Мен үшін мұндағының бәрі қымбат, әрі сүйкімді болатын. Бұлсыз ашық аспандағы ыстық жарқыраған күнде, қырғыз жағалауынан жетіп жатқан қырғыздың алыстағы әні де. Эпилог. Өмір бойы сақталған құпия. Оның көптеген шығармаларында уақыт өте келе көмескіленген семейдің тұрмыс тіршілігі сыр шертіп тұрғандай болатын. Достоевский бұл кезең жайлы көп қалам тербемеген. Бірақ дәл осы қалада жазушының әдеби тағдыры қайта басталды. Содан бері Азия оның шығармаларының тақырыбын қайталайтын, болашаққа жетелейтін үміт.
Раскольников шығысты бет қалып сібірге аттанады, сонда рухани қайта түлеуді бастан кешеді. Оны табиғаттың ғажап көріністері аса қызықтырмайтын. Ол адам құпиясына назар аударды. Құпия дегеніміз ол адам. Егер өмір бойы бар күшіңді оның құпиясын ашуға сарп етсең, уақытыңның босқа өтпегені. Достоевский осылай жазды.